жалпы тарих дегеніміз не? Неге мектеп бағдарламасында тарих негізгі пән ретінде қарастырады? Себебі біз өткен тарихымызды оқи отырып, болашақта болжай аламыз. Және де бұл қазіргі оқушылардың өзінің тарихына бірінші ынтасына жат. Екінші, қазіргі заман бұл жаһандану заманы. Қазіргі заманда кез келген қазақ ұлының перзенті болсын, азаматы, азаматшасы ол шетелге шығады, шетелде жұмыс жасап отырсады. Ол сол жырғы жаңағы шетелге шыққан кезде ол өзінің тарихымен мақтанылады. Өйткені тарих деген бұл әр жылдың немесе әрбір ғасырдың бір қайталанбас бір оқиғаларының жиынтығы есептелінеді. Тарихи процестерді заманына қарай икемдемесек ұмытып қалуы мүмкін. Бізде қазір ең үлкен мәселе сол ғой. Жалпы құндылықтар адам бала бойына қай уақыттан сіңеді? Негізі, ең бірінші ол отбасыдағы білім болу керек. Мектепте баланың күнделікті іс тәжірибесі, ісі, күнделікті қылықтары бұл үйдегі индикатор деп айтамын. Үйде қалай бала, ата-анасы қалай сөйлейді, ол мектепке соны көрсетеді. Бірінші кластан бастап, үшінші немесе төртінші класқа дейінгі аралықта жоспарда жаңағыдай құндылықтарға негізделген пәндер болу керек. Құндылықтар. Біз жаһандану заманында өмір сүріп жатырық, біз ашық қоғамда өмір сүріп жатырық, біздің қолымызда барлық ақпарат бар, бірақ ақпараттың шынайылығын ол тек ұстаз бере алады. Өйткені ұстаз ол дамушы, ұстаз ол білімгер, ұстаз ол әмбебап. Сол үшін қандай білім болсын, ұстаздан артық ешкім біле алмайды.